курить, вы не дистанция не соблюдается. Вот сейчас вот стоим на пробации, сколько ребят? Вот там стоим в притык друг другу. Что ж вы тогда не сделали? Давайте, предупредили. Давайте. Нарушать закон не будем. Мы не нарушаем закон, мы не нарушаем. А мы еще больше соберемся сейчас. Предупреждаем не нарушать карантинный режим. Просьба разойтись. Сызгым боласыз. Дистанцию мы соблюдаем в отличие от вас. В отличие от вас. В здании РОВД маски не носят. Сызгым сыз. Либо вот так носят. Маска бірінші орынбасары был, полиция басқармасы. Она не отвечает. А не себептен келіп тұрсыз? Иә. Адам жиналып тұр, сол үшін мен келіп отырмын. А неге жиналмасқа? Карантин режимді бұзбау үшін деп. А неге? Дистанция между нами. Все, пожалуйста, даже давайте. Пирожки, просьба убедительно разойтись. Здесь ваша надобность нет. Или вы туда пришли на отметку, или куда пришли? Или... А, вы пирожки же жатарны. Это не ваше дело. Куда я пришла? Туда пришла. Сюда имею право. Извините, мы не можем. Занимайте хоть сколько раз. Ну что вы нас пугаете? Не пугаю, вас предупреждаю. Ну вот именно пугаете. Не хочу сюда пугать. Давайте, а этот кешіріңіз, біз тарқай алмаймыз. Сіз кім боласыз? Біз пирожки жеп атырмыз. Сіз неге түсіресіз? Біз тамақ жеп атырмыз. Бүгін Ақмарал Керімбекованың, Керімбаеваның несі соты болады. Жана соған біз мына активистер астаналық жиналған едік. Қайырлы күн. Қазақ елі, бүгінгі енді эфиріміз енді Ақмаралды қолдауға келгенбіз, активистер. Солған, сол үшін бізге бүгін мына жерде ескерту жасап жатыр. Көп болып жиналмаңдар, тобыр болып жиналмаңдар. Сіздерге ескерту деп. Сол сияқты енді бүгінгі мына енді эфирімізді енді бастап кеттік. Бүгін Ақмаралдың астаналық белсенді Ақмаралдың бүгін соты, соған біз мынада астаналық белсенділер келген едік. Міне сондықтан эфиріміз тез басталып кетті. Жаңа өйткені мында полициялар тұрды, бізге мына жерге келіп ескерту жасағасын. Мен де эфирді бүгін бастап кеттім. Да, нам надо кратчайшие сроки. А что, это уехала Майгулька, да? Ты считаешь, что не надо ехать? Смысла нету. Они сказали. Сондықтан мына бүгінгі алыста тұр ғой ана көк көлік, соларды түсіріп алшы жақындап. Барып па? Жоқ, осы жерде. Түсіріп атыр. Қашып кетеді қазір. А, мына. Оларды ұстау керек неге? Кадрға. Ана кімді тамаған? Солар ғой. Айнұрды алып кеткен поезды. Иә? Мен қасына барып түсірсем де болады. Мен жерден тағы да ескертіп алады. Мына болмайтын жерден ескерту. Мен ма? Неге мен барам ғой аға? А, кетіп қаласыз. Мен мына пирожкиімді де жей алмай қалдым, бармай. Мына мен жүрмін енді. Саркинский район, санэпидстанция, да. Санэпидстанция? Поддержите. Сейчас фотографирую его. Покажите удостоверение, хорошо? Фотка тетелемы, уклоныздар. Кім енді оқытайықты берсеш көректі? Қуаныш Азамат Нұркенұлы. Азамат Нұркенұлы, сіз немене келдіңіз? Сіздерге ескерту үшін. Не ескерту? Қаласында, қазір карантин. Здесь массовое мероприятие. Қалай массовое мероприятие или что здесь? Қалаларыңыз. Тұра тұрыңыз, қандай ескерту? Нұр Сұлтан қаласының бас санитар врачының. Бас санитар келді ма бізге врача? 15-ші тамыздағы 2020-шы. В ресторанах сидят. В кафе сидят. А тут собрали на улице, на открытом воздухе. Легче. Қаулысы бар. Білесіз бе? Ол номер 229-ші қаулысының. Екінде үшінші пунктында, және екінде бесінші пунктында жазылған. Не деп? Бір топта үш адамнан артық жиналға болмайды. Не үш адамнан көп болған жағдайда. Сіздерді жинап тұрған жоқпын. Бұл жерден таралыңыздар. Неге таралыңыздар? Өйткені үш адамнан көп жиналға болмайды. Сосын дистанция соблюдать ету керек. Маска тағу керек. Я қазір машина өтіп. Если вы с нами все сработаете, дистанцию отойдите, пожалуйста. Отойдите. 2 метра назад. Вот.
сіздерге түсіндіріп өтейін. Түсіндіріңіз. Егер оқымаған болсаңыздар, білмеген болсаңыздар, ескертілмеген болатын болса, тек бір отбасы мүшелерінен үш адамнан артық жиналуға болмайды. Корпоративтік және басқа достар арасында ешқандай мерекелерді ұйымдастыру шараларын өткізуге болмайды. Карантин уақыты жүріп жатқан кезде. Сол үшін сіздерге қазір жиналуға болмайды. Басқа уақытта жиналыңыздар. Қандай уақытта? А, карантин қашан бітеді білмейсіз ба? Карантин қашан бітетінін ешкім білмейді. А, сонда біздің бас қол. Біз бұнда тойлап атқан жоқпыз, той тойлап атқан жоқпыз. Жоқ, біз мына жерде қашан қыз тұрады? Басқа сіздерге? Сіздер принтер тұрып тұрсаңыз, бізде достояние бар. Мы соблюдаем все правила. Мен сіздерге объяснение жасап отырмын. Разъяснить етіп отырмын. Правила қалай? Қазір карантин режимі. Вот сонда сіздерге жақсылап түсіндіргім келіп жатыр. Аулада жүрген күннің өзінде тек отбасы мүшелерімен ғана жүруге болады. Жақсы білесіздер ғой. Карантин кеше орнатылған жоқ. Бүгін орнатылған жоқ. 6 ай болып жүріп жатқанына. 6 ай болды. Сосын енді сіздерден таралуларыңызды өтінеміз. Біз мына жерде қолдауға келдік қой. Қалай біз тарап кетеміз? Қолдауға келсеңіздер, міне мемлекеттік органдарда официально обращение жасауға болады, немесе хат жазуға болады. Сіз айтыңызшы, анау кісі бізді неге заңсыз түсіріп отыр? Ол кісі мені түсіріп отыр. Мен оған түсіруге рұқсат. Жоқ, ол кісі бәріміз түсіріп отыр. Менің жеке өмірім. Мынау неге мені түсіріп отыр? Мен қалай жұмыс істеп жатқанымды. Сіз анаға неге айтпайсыз? Смотрите, чтоб нас не. Ол екен мен түсіріп жатыр. Дистанция соблюдайте, и все. И все, пошли, пошли на баню. Білмеймін мен, мен түк түсінген жоқпын, қайталасаңыз болады. Түсінбесеңіз, міне оқып алсаңыз болады. Постоянно шығарып жүреміз басында. Телефонға да түсіріп алсаңыз болады. 2-де 3-ші пункт және 2-де 5-ші тармақтарында. Бұл жерде жазылған, бір отбасы мүшелеріне немесе үш адамнан аспайтын топтарды қоспағанда табиғаттық, экскурсиялық, корпоративтік топтық сапарларды ұйымдастыру және өңірдің көрікті жерлеріне шолу жасауға сондай ақ жағажайларда шомылуға тыйым салынады. А ешқандай вирус жоқ қой негізі? Ол вирус бар жоқ деген нәрсені сіздер қайдан білсеңіздер болады. Деп бізде тауарлар және көрсетілетін қызметтер сапасын бақылау департаменті бар Нұр Сұлтан қаласы бойынша. А сонда сіз кімсіз мына жерде қазір мысалға қазір не қандай включили да для третирования активистов? Түсінбедім сұрағыңызды. Сіз мысалға келіп тұрсыз, сізді кім жіберді? Мені ешкім жіберген жоқ, осында мен обходта жүремін, район бойынша. Қас сказали, инспектор. Обходта дейсіз ба? Обходта жүремін, қай жерде массовый скопление? Впервые во сколько карантин с марта месяца, я впервые вижу представителя СЭС, впервые я сама работала в общепите, работают летники, работают все предприятия, организации. Проводят мероприятия любого формата, но именно сейчас, именно к нам, к активистам. Вот подошел этот молодой человек, с марта месяца карантин идет, я впервые вижу представителя СЭС, который делает там замечания, либо что-то еще. Я лично связываю это с тем, что идет травля активистов. Сейчас мы пришли сюда поддержать Акмарал, и именно сейчас, после того, как к нам подошел, кто это был, полковник, не полковник, я не знаю. Именно после этого к нам подошел представитель СЭС. Без комментариев. Без комментариев. Өз жұмысымды атқарамын. Сіз сестен келдіңіз? Иә. Аха. Сіз қазір управление контроля качества безопасности товаров и услуг Саркинского района. Аха. Жарайды, рахмет. Жұмысыңызды істей беріңіз. Иә, жақсы. Біз енді қайтадан барамыз Ақмаралда, бәрі де қолдаймыз. А сіз бізді түсірмеңіз. Сіз неге түсіресіз? Біз мына пирожки жеп отыр едік мына жерде. Ақымағым сен. Яна не, полковник па? Енді осылай бір-бірімізді тықылып түсіріп отырамыз, енді не істейміз, басқа амал бар ма? Ұят деген жоқ бұлар бар ғой, аттан бетімен кеткен. Міне енді Ақмаралды қолдауға келген белсенділерді бәрін түсіріп мына жерде ескерту жасауда. Қазір енді Ақмарал шыққасын қараймыз, көреміз қалған не болады. Ақмаралдың бүгін енді жаңа сотқа кіріп кетті Ақмарал. Қазір шыққаннан кейін тағы да эфирге шығамыз.
оны қайтесің? Осы аға шықпайды ғой. Осы аға шықпайды ғой. Мен осы қайтын, ішінде түсіріп отыр ғой телефонды. Мен бүгін Ақмаралдың сотына келген едік, мен жеті ақ тазақтар тұр. Одан кейін. Айнұр? Ана жол. Осы автозақтың ішінде мені кеше пойыздан түсіріп алған Айтбеков Нұрдәулет деген отдел по борьбе с экстремизмом. Соның сотрудникі отыр. Және де сол кезде мені машинамен алып кеткен сотрудниктер оның есімін жазып алмадым. Сол жігіт екеуі отыр. Мен беттерін суретке түсіргенде былай да былай арттарын жүрсем, мені қашып осы автозақтың ішіне тығылып отыр. Мынаның ішінде ішінде отырып еще мені түсіре алып отыра алмай. Ятсақ қой, ятсақ, ятсақ. Бәрін қаралап тұрсаң ғой бұлар. Бәрін қаралап тастаған. Тонирование жасап. Ой, алла, бұларға қашан бір. Ой, әлі. Әлі біздің де көшеде той болады дейді ғой, анау ма? Ананың есігін ашқысы. Міне осындай жағдай, көп боп жиналмаңдар дейді. Бүгін Ақмаралдың соты, келіп ескерту алып жатырмыз. Сөзден келді ғой жаңа? Типа. Иә, мүмкін, иә. Мүмкін. Мына жақта бір автозақ қойып қойған, Қазан жақта тағы бір автозақ қойып қойған. Сонда бір екі автозақ және де артынан адамдардың соңынан аңдағандар бар. Енді көрдіңіздер мұны, осының бәрі шынайы болып отырып, қалай біздің үндемей отыра аламыз. Біз жай ғана Астана белсендісі Ақмаралды қолдауға келдік. Ішіне кірі байқалап жатқан жоқ біз. Мына жерде тағы мына бір автозақ тұр. Иә. Машина тұр ғой, иә, походу сол жерде. Иә, 767, иә. Міне оның қасында міне машина тағы келді, міне автозак. Ұзын сөздің қысқасын айтқанда, бұл Астана белсенділерді тек бәріне аңдау ғана. Бүгінгі енді қолдауға келген, бүгін өзіміздің азаматшаларымыз бар тағысын. Қазы мұны қастарына жақындап, сұхбат алам. Бүгінгі өздерінің несін. Майгүл ханым. Мен эфирге прямо жүргізген едім бүгінгі Ақмаралдың сотына келген екен сіз көрсетуге, қолда көрсетуге. Рахмет сізге. Ақмарал Керімбаеваны жақсы танимын, сондықтан қолдауға келдік. Енді жақсы үміт күтеміз, босатса екен деп тілейміз көп балалы ана. Қоғындамаса екен өзінің сөз бостандығы үшін, өзінің қарапайым адамгершілік қалса егер бұл жүйеде, бәрібір көп балалы аналарды қолдаламау керек деп санаймын. Мен мысалы бәрібір ол кісіні барынша қолдаймын, оның адамгершілігін, ол кісінің қасиетін білемін. Жақсы кісі, өте ашық. Мысалы, былтырда біздермен түрлі жағдайлар болып жатқан кезде, қаралау акциялар болған кезде, ол кісі маған қолдау білдірген моральны. Сол үшін мен ол кісіні қолдауға келдім. Рахмет. Және жалпы ол кісілердің барлық активистерді сыйлаймын, барлық белсенділердің біріккенін қалаймын. Ешқандай партияға, ешқандай қозғалысқа бөлінбей, бір-бірімен жаңағыдай қақтығыспай, өздеріне культ личности жасамай, біріксе екен деп тілеймін. Мен шын жүрегімнен өзгеріс тезірек болса екен. Биыл болмаса да енді міне аз қалды иә жылдың соңына дейін. Келесі жылы біз үлкен той тойласақ екен деп тілеймін. Ол үшін біз бірігуіміз керек, бөлінбеуіміз керек. Анау саттым, мынау саттым тағы басқа деп айтқаннан біз ешқашан ұтпаймыз. Міне үш жылдан бері келе жатырмыз өзгеріс жоқ. Біз бірігуіміз керек деп ойлаймын. Ең сондай жаңағыдай шынымен қозғалыс жасап жүрген, шынымен қиындықтардан өткен жастар, жігіттер, қыздар бар.
солардың барлығы бір-біріне демеу болса екен деп тілеймін. Және бізде де Астанада көптеген белсенділер бөлінбесе екен. Мынаны қолдайсың, сен ана партияға кіресің, сен мынаны сыйламайсың, тағы басқа деген әңгімені қойып, бір ортақ мақсат бізді біріктіру керек деп санаймын. Рахмет сізге. Бүгін енді Гүлмира өзіміздің тоже Астана белсенділері Ақмаралды қолдауға келді. Сіз қалай дейсіз, не дейсіз? Ақмаралға бостандық тең. Иә. Бұл биліктің істеп отырғаны негіз дұрыс емес қой, солай емес пе? Бір көп нәрселер істегендер дұрыс емес. Мен не істейміз? Біздің обалымыз не? Біз шынымен жай қарапайым кісілерміз, барлығымыз қарапайым белсенді осы. Біздің Қазақстанда өзгеріс болса екен деп соны талаймыз. Соған қарамай бізді қудалау да жүр. Қазіргі уақытта қаншама кісілерді отырғызып жатыр. Тағы да жай барлық қарапайым кісілерді отырғызып жатыр. Көбіне штраф салып жатыр. Штраф салғаны қарағанда казну пополняют, а не свою. Пополняют свою казну. Здесь уже скрывать нечего. Так оно и есть. Людям дают штрафы неподъемные. По два штрафа сразу. Сонда ол қандай заңға келеді екен? Дулат марқымыздың үйіне барды деп, Дулаттың шаңырағына барды деп, асарға барды деп, мамасы ас беріп жатқанға, соған енді қазір соған соттаватса, онда мен білмеймін. Бұл биліктің совсем нашарлағаны ғой. Қайда қазақ еліміздің дәстүрлерін барлығын жерге тастап? Ол не масқара? Енді талапкерге барды деп, мамасы Гүлбараш апамыз өзі асқа шақырып, соған қарамай құдалап отыр ғой. Мен айтатынмын бірақ қана, қазақ елі бірге болады. Біз көп болуымыз керек. Көп болсақ, онда бұл билік бізден қорқар еді. Олар қазір қорқпай отыр. Қазір мынаның өзінде біз тұрғанымыздың өзінде автозака келіп қойды. Полициялар жүр мен жерде, мен барлығын фотоға, камераға барлығын түсіріп жатыр. Оның барлығы заңсыз істеп жатқан жағдайлар. Енді оған не дейміз? Біз оған ештеңе қазір істей алмаймыз. Содан кейін айтып отырғаным ғой, бірігейік, бір-бірімізге тірек болайық. Біз бір-бірімізді сыйлап өтейік осы ертең. Өзгеріс болғанды қалап, біз өзіміз үшін емес, мысалы мен болашақ үшін, болашағымыз ертең осы әрекетті көрмесін ешқашан. Жақсылық болсын. Сол болашақ үшін күресіп жүрміз. Қорқатын жағдайдан уже қалдық, шырайтқа. Шығындар қазақ елім, бізбен бірге болыңыздар. Рахмет сіздерге. Міне бүгінгі енді біздің қазақ белсендінің алды. Ақмаралды қолдауға келген активистерді. Я келдік қой Ақмаралға қолдауға. Ақмаралды қолдауға келгенде. Ол негізі жаңағы асқа барды. Жаңай неге зиратқа шеруге қатынасты. Бірақ ол жеке шақырды Дулат Ағабиевтің мамасы. Оны шақырды, өйткенмен бұрыннан бері қатынасып жүрген адамдар ғой негізі. Дулат пен кімді айтамын? Дулат пен Ақмаралды. Сол, сіз мені түсірмеңіз, әр ректорыңыз күн. Мына полицейский кез. Камерадан айтып қаласыз. И, короче, это жеке шақырумен келді негізі. Ол сол әрекет жасағаннан ол сотталды. 7 тәулік отырып шықты. Ақмарал, иә. Ал бізде конституция бойынша екіре жауапкершілікке бір іске, екіре жауапкершілікке тартылмайды. Оның үстінен тағы да халықаралық пакт бар. Азаматтық саяси құқықтар бойынша 1966 жылы шыққан. Ол біздің ата заңның жоғары тұрады, заңдардың ішінде. Сонымен менің ойымша енді біз барлығымыз қазақпыз ғой. Енді шақырған соң қалай бармайды? Құдай тамағына жаңағы қол жаюға
Ол біздің құқымызда бар, негізі. Ата заңда да ол бар. Сонымен үш баласын асырап отыр. Жалғыз өзі. Квартираны жалдап, екі бөлімде пәтерде тұрады. Соған жұмысы енді қазір базар ғой, базар. Жұмыс жоқ, ақша жоқ. Сонымен соған қарамастан ол бір қызын шетелде оқытып отыр. Ақмарал, Австрияда. Менің естуімше. Сонымен бүгінгі сот мен мынау камераға да айтам, анау түсіріп отқан жігіттің камерасына да айтам, мен сізге де айтам, ол заңсыз бүгінгі сот. Иә. Тем более ол отырып, 7 тәулікті отырып шықты. Ол заңсыз бүгінгі сот. Рахмет, жанат. Енді күтеміз, негізі мүмкін емес оны отырғызу. Деп мен солай өйлі. Дұрыс, рахмет сізге. Ешқандай зиян келдірген жоқ ешкімге. Өзі негізі бұрыннан білетін дулатқа ол міндет қойыл, парызын орындады. Иә, дұрыс. Құранға қатынасып, қол жайып, иә. Қол жайып дегендей. Сонымен сол енді қазір күтеміз. Рахмет аға. Алып кетеміз қазір. Соттан кейін. Иә, рахмет аға. Сіз неге түсіріп жатсыз? Сіз білесіз бе, вы должны подойти к нам. Иә. Мен сіздің званияңызды білмеймін. Что? Капитан ба, полковник ба? Әлде аға полковник па? Үлкен звездочкаларын қарашы мынан. Полковниктің звездочкаларын тағып алған. Закон о внутренних органах, вы же знаете, вы должны подойти, показать удостоверение и представиться. Тур чулдызы бар екен. Представился. Нет, а почему не представился? А почему? Сейчас он представится и прошу вас освободить, покинуть здесь. Не надо здесь устраивать ничего. Кто устраивает? Кто что устраивает? Угрожать там камеру, арил калас. Мы чё? Вот здесь вдруг это Орша Казахша представились. Мы стоим, мы вас не трогаем. Это вы к нам подошли. Хорошо. Я представился вам. Я же представился. Нет, его не было. Представился. Еще раз представлюсь. Первый заместитель начальника управления района 40 подполковник Жумагалиев Канат Аскербекович. Сотрудник отдела криминальной. Криминалистического отдела. Пожалуйста, представьтесь. Положено же это. Мы никто не вот в форме стоим, никто от вас нет, не открывает. Нет, скажите, потом нести Сингерман стоим, так бы чего нам прятаться? Мы у себя в стране. Вон, капитан полиции на работе, занимается Айдос. Отчество. Алаш. Достаточно? Недостаточно, он вырвал, не пока работает. Все хорошо. Айдос. Фамилию Мишек прочитали? Показал вам все. Какие вопросы? Вопросы есть. Мы хотим, чтобы вы не снимали. Мы занимаемся фиксацией. Вообще с порядка, что это у было. У него есть поручение на это. Есть, поручение. Да, Барма? Я дал указание. У него письменное есть поручение? Да, я дал устное указание. Мы фиксируем, чтобы не было нарушений в честь порядка. Да. Если будет нарушение, вот как раз мы отсюда и возьмем. Если вы не нарушаете, пожалуйста. Мы маски одеваем. Вот как раз вы оттуда и возьмем. Что возьмем? Возьмем из записи факты нарушения. Фиксация. Для этого фиксируют. Мы уже судимся, да, с такими криминалистами, которые устно докладываются, потом уносят просто так, потом через 8 месяцев. Потом становятся потерпевшими, становятся свидетелями, становятся. Есть такое дело. Батарейка сотып қалған шығар. У нас даже это на первом воздухе надо в маске находиться. Жанат аға, у вас в машине, если что, сумка Ахмарал. Я оставила, потому что я поеду сейчас на вот эту. Сумка Ахмарал. Я положила у вас в машину. Да. Чтобы достать.
Так, с бюрох бердым дейт, бізді түсіруге активистерді, астаналық активистерді түсіруге дейт. Енді бұл полковник, полковник беріп тұрса, біз қайда барамыз енді? Тыңдаймыз, отырамыз осылай. Подполковник, ол полковник емес. Жоғасы жердің. Ну, мынау майор ғой. Жоқ, жанар келген. Подполковник. Подполковник. Полковниктің астында жүретін адам. А, подполковник өзі рұқсат етіп отыр, е? Вот міне. Сонымен подполковниктің аты жөні барын айтқанмен пайдасы не олардың? Негізі бар ғой, мен қазағым айтайын. Дулаттың басына барып, Құран оқып, қол жайып, еске алған, бұл енді бар ғой, біздің қазақтың, қазақтардың парызы. Мынау осыған дейін, мынау Қытайдың саяси үйренуінде қаншама қазақты Құран оқыдың, намаз оқыдың деп саяси үйренуге қамап, қорлап, қинап жасаған Қытайдың саяси үйренуінен бұның ешқанда айырмашылығы жоқ сияқты. Бұлар Қытайда қазақтарды солай қинап, түрмеге жауып, қанша жылға бас бостандығынан айырған Қытайдан сонда бұлардың қандай кемшілігі бар? Мне понравилось, кстати, слово «щеман». Біз енді маңшы қазақ қызы өзін айшала прежде чем снимай, должны представиться дейді. Представиться мне не надо, потому что мой народ меня знает, менің халқым мені біледі. Маңшы сіз білмесеңіз енді білген шығарсыз. Сіз енді жағдайды көріп отырсыз. Астаналық активистка Ақмарал біздің бүгін соты болады. Соған біз қолдауға келдік, Ақмарал. Енді ол енді жалғыз бастана, активист, Астананың активисі көп өзі қолдауларда болды саяси тұтқындардың несінде. Поддержка көп жасады. Сондықтан енді бұл жерде мен кім екенім, кім сөйлеп атқан бұны бұл жерде халық біледі. Жаңадан қосылған халық болса, басынан бастап көрерсіздер. Мына жерде енді бізді мынау Астана белсенділер сол қолдауға келген үшін. Тағы да бір автозака кеп қоған, сонда бір өзінде бір 5-6 белсендіге 3 автозак тұр, және мен милициялар тұр камерасымен. Сондықтан бұның мән жайы осы, бүгін Ақмаралдың соты соған қолдауға келді астаналық белсенділер. Енді бұлар енді жаңа ғана айтты ғой енді полициялар. Өздерің кім екен, подполковник бұйрық берді, соның бұйрығымен мені түсіріп атыр. Міне, сонымен осы. Енді... Инкар, ау? Вы знаете, что такое щеманушки? О, соны айтыңыз. Щеманушки. Айтыңызшы, мен соны білмейді екен. Слово, это новое понятие, слово такое щеманушки. Вот мы теперь применяем его относительно к сотрудникам некоторым. Щеманушки. Чтобы народ знал, что щеманушки щемится. Да, да, по всему Казахстану обострение у щеманушек в отношении активистов. Здравствуйте, айтас. Мен қолдайм. Мен қолдайм. Сіз енді доғармайсыз ба? Қашаңызды түсіре бересіз? Сот күткенше түсіре береді. Мен не істейміз енді? Мінекей қазақ елі бүгінгі енді эфирімді мен қазір Ақмарал шыққасын жалғастырамын. Енді жаңа мына подполковник бұйрық берді деп отыр ғой. Бұл осылай түсіруге заңсыз. Енді бұл жерде қазір енді соттың бәрінің болып атқан себебі, жан жақтағы қала-қала соттардың болып атқан себебі дулаттың асына барып Құран оқыған үшін қазір бәрі 10 тәулікке, 15 тәулікке
көбі сол айыппұл төліп жатқан, бір өзіне бір емес екі айыппұлмен салынып жатқан, сотталып жатқандар бар. Сондықтан енді бар ғой, бұл билік басындағы отырғандарға айтарым. Бір Құран оқыды деп, бүкіл белсенділерді отырғызу мүмкін емес. Бүкіл Қазақстан шықса да шамаларын кемейді. Өзгеріс болады, женіс халық жақта болады. Әлі біздің де көшеде той болады. Айтайын дегенім, керек емес. Ертеңгі ұрын бұтақтарыңды ойлайтын болсаңыздар, дәл мынандай әрекетке бармаңыздар. Аңды түсіру деген сияқты. Одан да жұмыстарының кете қалыңдар. Қайтесіңдер? Өз бастарыңды өздерің күлкіге қалдырып, ертеңгі ұрпақтарыңа қарабет боласыңдар. Мұнсағыма түсіріп тұрған адамның өз қарабет. Міне, осы мен құрметті қазақ елі, бүгінгі эфирімді мен аяқтаймын. Қазір ақмарал шыққаннан кейін тағы да эфирге шығамын. Көре отырып, бөлісе отырыңыздар. Сіздерге көп-көп рахмет қолдағандарыңыз үшін. Қазақ халқы, қазақ елі. Пришла выйти, разъяснить людям, что все нормально. На каком основании вы меня снимаете? Представьтесь, пожалуйста, кто вы? Я представилась. Представьтесь, пожалуйста. Кто? Потому что вы нарушаете конституционные права людей. Нельзя так делать. Подполковник, хотя же подполковник. Халай бейтсісі, айналай. Халай бейтсісі. Кеше дулатты үйден әкетіп, алты жігіт сүйреп әкеткенде неге осы криминалдар қайда қалды? Қайда қалды сонда? Неге сонда неге түсіріп? Біздің жана... Әлемге неге көрсеттіп, мене бұлай сүйреп әкеттіп, бұлай өлтірдіп, бұлай неге сонда неге айтқадыңдар? Там приказ дали, подполковник. Уже даже нельзя встретиться с людьми, нормально поговорить. Разъясните людям, что все нормально. Подполковник, приказ берди жана. Өмір кезек, үйе кезек. Бірі болмаса, бірі келеді. Дұрыс айтасыз, дұрыс айтасыз. Я, дулатты сүйреп әкеткен кезде үйіне. Сүйреп әкеткенде осы криминалы қайда қалған осылардың? Сонда неге еріп жүрмеген криминалдарымен келбеше түсіріп атыр? Біздің адвокатты жандағы мына криминалдар неге түсіріп атырды? Айтайын дегенім, жаңа Дулаттың анасы да айтып жатырды. Дулатты алып кеткенде қайда болдыңдар? Шынайында қайда болды сонда осы криминалистер? Қайда болды? Дулатты алып кетті, Дулатты түнде алып кетті. Алып кеткеннен кейін барып, өздері өлтіріп тастады да таңата алып келді. Түнде алып кетіп таңата алып келді. Сонда бұлардікі дұрыс екенде, сонда біздің мына қолдау көрсеткеніміз сонда бұл біздікі дұрыс болмаған шыққаны ма, дұрыс емес пе сонда, бұл не сұмдық сонда, қалай түсінеміз біз бұны. Не, мұны мұны жеті, үш адам тұр. Атаса да тағы да біреу тұр. Бұлар бәрі аңдып тұр. Және, сені кеш алып кеткенің ішінде анау қойды мұны мұны? Жоқ па? Жоқ, мұны қара. Жоқ.
Бұлардың бәрі сол қазір айда шаптар ғой. Бұйрық берсе болды қазір. Кімді болса да алып-салып кетейін деп тұр ғой. Үш апта залға бар. Сол және де Дулаттың анасының айтқаны дұрыс. Менің сонда сол кезде менің балаларымды менің баламды өлтіріп тастап, өлтіріп тастағанда сендер неге келмедіңдер? Сендер сонда қайда болдыңдар дей. Шынайында қайда болды бұлар? Әскер қызметкерлері қатарында тұр. Бір не айтуға болады енді бұлар жайлы. Міне, 1 2 3 осы қатарланып тұр. Енді бүгін жаңа Дулаттың анасы мен де сөйлесейік. Қазір Дулаттың анасы да келді қолдауға. Апа, бүгінгі жаңағы Ақмаралдың сотына қолдауға келген екенсіз, сізге рахмет. Өзіңіз не дейсіз? Енді мен айтам, бұл Қазақстанда болып отқан мынау бес предел дегеннің енді шегі жоқ. Бұл Құран оқуға барған адамға, тамға барған адамға, Құдай тамағын асып беруге барған адамдарды қамап, соттауға кім құқық бергенімен осы уақытқа дейін әлі түсінбей жүрмін. Құран оқысын, бұл әрі өлі жебемей, тірі байымайды деген баяғы ата бабамыздан келеатқан сөз ғой бұл. Енді сонда әруақтың басына бардың деп қаншама адамды жазалап атыр бұл үкімет. Енді бұлар сонда кім шығарған Құран оқуға болмайды, Құдай тамақ беруге болмайды дегенді кім шығарды? Әлде Назарбаев пен Тоқаев шығарды ма, білмей тұрмын кім шығарғанын. Енді қаншама халықтың обалына қалып атыр. Қаншама семьяны штрафтап жатыр, ол қазір ақша жоқ, олар несімен төлейді, мен түсінбей тұрмын әлі. Өткен жолы жолдау жасап, маған бұны біреуін түсіндіріңіздерші, айтыңызшы, қандай заң бар, не заң бұл деп сұрап едім, әлі ешкім шыққан жоқ, ешкім қамаған не берген жоқ, түсініктеме берген жоқ. Молдалар айтты ма, кім айтты, молдалар қайда қарап отыр, сонда ол молдалар жаназа шығарғанда, сонда ол шығаруға болмайды деп, енді біз қазақ енді мысалға жаназада шығар алмайды шығармыз. Өйткені соттап отыр ғой. Соттағаннан кейін ол жаназа шығарған адам, сол жаназа шығарған молданы да соттау керек онда. Егер Құран оқыды. Екі рет соттады. Ол отырып шықты ғой, 7 тәулік. 7 тәулік отырып шықты, иә. Еще тағы соттап отыр. Оның 3 баласы бар. Несабершенің ретінен баласы бар. Бұл ана дегенді құрметтеу деген бұл Қазақстан білмейтін болған ба? Түсінбеймін мен. Ана деген жер ана. Ана, ол өмірге бала келетін ана, оны әкеліп, бәлені рет соттап атыр. Неге олай соттайды оны? Мен түсінбеймін соған. Сосын, бұл жалғыз менің Дулатымның басына берген оқытқан Құранға неге тиісет?
кеше анау Алматыда кімге данырды? Шал. Қайтқан. Молда. Өріп баған ба? Иә. Білмедім мен. Өріп баған айтады. Соған Бәленбайдың адам жиналды ғой. Соның біреуін соттаған жоқ. Оны неге соттамайды? Жасым 70-ке жетті, мен әлі ипімін. Әлі сотсын алып төлеп отырмын мысалы Қарағанда. Енді соны жеп мыналарды асырап отырсың. Мына полицияларды асырап отырмын. Соған маған соған сол ақшаны жеп балашағасын асырап қарындарын қампитіп отқан осы полицейлер. Біздің тапқан ақшамызбен. 70-ке келгенде мен асырап отырмын оларды. Олар мен асыраудың орнына. Менің баламмен қатар балалар жағадан алып, аналарды сүйлеп жүр. Ол анадан тумады ма? Ол әкеден тумады ма? Сонда ол қалай, бұлар қандай бетсіздер, бұлар негізі қарабеттер деп өзім ойлаймын. Қарабеттер есебіне кіру керек бұлар. Дұрыс, кіреді, кіреді. Ана жігіт, салға шап жас бала менің сол кешегі Дулатыммен қатар ғой. Сол кеше Дулатты әкеткенде осылар неге сол криминал болып, керемет болатын болса, осылар кеше неге соларды Дулатты қорғамаған? Жарайды, үйден әкеткенде қорғамай ақ қойсын. Түрмеге апарып өлтіріп отыр ғой. Түрмеде қалай өлгенін мен көзіммен көріп отырмын. Соған мен әлі күнге дейін түсіне алмай жүрмін. Ішіне үш кіріп шыққан полиция біреуі көмек жасамады, біреуі скорый шақыруға келмеді. Сонда мен енді оларды қайдан қалай нетесің енді, қалай жақтайсың енді? Ұятсыздар деп өзім есептеймін бұлар. Ұятсыздар, мен соны жақсы білемін ұятсыз екендерін. Бірақ қарабеттердің есебіне кіргізу керек. Өмір кезек, дүние кезек. Бүгін бар, ертең жоқ. Бұлардың қолындағы кір, бүгін жеп атқан ақшасы ертең жоқ. Бірақ мен өзім айтамын, баласының басына берсін. Мен сияқты анасы 70-ке келгенде зарылдап осылай баласының құнын іздеп жүретін болсын. Да, соны тілеймін мен. Басқа айтарым жоқ. Жақсы апа. Кеше мысалға Асқар Қайырбекті апарып машинасының ішіне газ шашты. Ол неге шашады ол газды? Кім оған право берді? Асқар Қайырбек барды, тоқтады. Агрессивный дейді ме, бірдеңе дейді. Енді ол машинасының ішінде отыр. Оған неге? Ал сол жерде Асқар Қайырбектің бронхусы ұстап, оған ауырып өліп қалды. Сол кезде тоқайып жүгіріп шығып айтады, неге? Телевизорге. Ой, Асқар Қайырбектің жүрегі ұстап өліп қалды деп. Әбден адамды қанын ішіп үйренген бұлар, қан ішер. Адамды өлтіре салады деп дым көрмеген деп осылай тұрады, жүреді осылай. Бес адамды өлтіріп тұр. Анау Серік деген әкесіндей келген кісі оразып, 70-ке келді, менімен құрдас мысалға. Есігінің алдында милиция қылғындырып өлтіргенін көріп тұр. Соған бір адамға, я жұмыстан шыққан жоқ, бір адамға не де берген жоқ әлі, не дейтін? Я штраф, я жұмыстан шыққан жоқ, бір адамға. Сонда бұл үкіметті қалай түсінеміз, қалай ойлауға болады бұл үкіметті? Сонда мен өзім ойлаймын, мен Қазақстанда тұрып жүрген жоқпын. Қытайдың экспансиясында жүр ғой деп ойлаймын. Бүкіл балаларым солай жүр. Өйткені бүгін алып кетеді де түрмеге тығады, оған тамақ та алғызбайды, оған су да бергізбейді. Түрмеге қамау бұлардың үкіметтің бар несі? Монополиясы, үкіметтің монополиясы. Иә, сосын не үкіметтен ақша жоқ, қалталары тесік. Міне штрафтар, жаңа бір жас қыз 5 жасар баласы бар, менде 300 000 штраф тұр дейді. Ол штрафты ол қалай төлейді? Иә, беріп жатқан 42 000, оның да жартысын сорлап ішеді. 21 250 қылып алып қалды. 21 250-ді алып тұр ма, алмай тұр ма? Ол 300 000 үкіметтің штрафын төлей ме, әлде баласының сүтін алып бере ме? Басқа айтарым жоқ. Мына үкімет ойлансын, қарасын жан жағына. Қазағымызға, өз қазағымызға, өзімізге еркіндік берсін. Біз қада қазір үйден де шыға алмайтын жағдайға келіп жүр балаларым. Маған не істейді? Маған ештеңе істемейді, бірақ балаларым үйден шыға алмайтын жағдайға келіп жүр қазір. Қай бала болса да, енді Қазақстанның баласы дулап тұрған жерде бәрі менің балам. Оларға свободу беру керек. Біз свобода не дейді ғой, қайдағы свобода? Нағыз біз
концлагерьде жүрмүз деп ойлойм, Кытайдын концлагерьде жүрмүз деп ойлойм. Менин балдарым бар сонда жүр деп ойлойм. Бостандык дейсиз го, бостандык. Бостандык берсин балдарга. Тамаган балдарды чыгарсын, жазыксыз камалып отур. Тикке, сен чеслиге бардың. Не алган чеслиге бул? Тамбасына бару деген чеслиге эмес. Егер олай болатын болса, эртең крематория салып атыр го. Басынан басталана, Токаев барма, ким барма, бәрін де өртесін баратын мола болмайды. Сосын ешкімде чеслиге жасамайды. Мен соны ойлойм. Болды. Дұрыс қой енді, өтірген емес. Чеслиге барды, тамға барды. Тамға бармайтын болатын болса, жаңағындай бәрін де сүйегін өртесінде индиядағы сияқты шашып жіберсін, бітті. Ешкім оланың басына бармайды. Дұрыс айтты. Мені салып жатыр ғой, соған салып жатқан шығар. Алдымен сол әуелі мынау осылай не істеп жатқандардың бәрін сол өздерін өртеп көру керек. Әйтпесе Қазақстанда жер жетіп, ата бабамыз сүйек өртеген дегенде мен естіген жоқпын. Жасым 70-ке келсе де. Сүйек өртеген жоқ ешкім. Жерге көмек басына барады. Иә, ол біздің өзіміздің қазақи дәстүр салтымыз ғой, иә. Жер жоқ емес, қазағымның жері көмуге де жетеді, жеуге де жетеді, ішуге де жетеді. Дұрыс. Біз қазағымыздың жері ешкімнен ешқайдан әкелген жоқ. Ата бабамыз баяғыда сол осы жер үшін жандарын берген. Сол сияқты менің балам да жер үшін жанын берді. Сондықтан мен оны требует етуге міндеттімін, требует етемін әлде де. Баламның несін? Аруағы үшін. Иә, талап етемін дейді. Баламның аруағынан қорқып отыр бұлар. Өлген баламын, соның тамына басына барып қойды деп. Енді қалай, менің түсінігім жетпейді оған. Сөз жоқ. Сөз жоқ. Айтарға сөзім жоқ. Бүкіл ел көріп отыр, бүкіл қазақ елі көріп отыр. Ешқандай айтарға сөзім жоқ мен. Келді жаңа Шүкірейіп біреуі, менің әкем құсап. Документімді көрсеткен жоқ, менің бетімді сөз. Мен не 80-ге келген, менің бетімді 70-ге келген, менің бетімде бірдеңе тұр ма? Сонда мені түсіріп тұр мені. Не нәрсе түсіріп тұр мені? Мен түсінбеймін оны. Мен соттайын деп тұрмын. Алып кетсін, мен міне осы жердемін. Пожалуйста. Енді мені қамаудан басқаларының бәрін болды ғой, енді жалғыз мен қалдым қамалмаған. Менен басқалардың бәрі қамап болды. Иә, айыппұл төлеп қамалып болды, рас айтасыз. Алда шығып жатыр. Түгел қамалып болды, айыппұл төлеп. Өткенде дулаттың несінде мың адам болды, енді мың адамды жапсын. Зато үкіметтің қалтасы толады. Жаңағы мына сияқты мес қарындарға төлей алмай жатқан зарплаттарын төлейді сол жаңағы біздің балаларымыздың штрафтағанынан. Дұрыс айтасыз. Жоқ кетті. Так, мына ішкі саясаттың жігіттері мына. Міне бүгін жаңа Ақмаралдың соты бітті. Енді қазір аман есен Ақмарал бостандыққа шығады деп бір Құдайдан тілейміз. Бәрі дұрыс болады дейміз. Халықтың тілегі көл, халқым сіздерге қатты көп-көп рахмет айтам, сіздерге тағзым етемін. Мені осылай қолдап, осы эфирдегі бүкіл осы болып атқан жағдайларды көріп, бөлісіп, осы комментария жазып атқан бүкіл халқыма сіздерге рахмет айтамын. Осылай қолда бөліскендеріңізге сіздерге Алла разы болсын. Әлі халық жеңеді, жеңіс халықтікі болады. Алла қаласа, аруақ қолдап, екі аруақ бір Құдай қолдап, біз жеңіске жетеміз. Ал енді шеманушкелер олар жүре береді, не істейміз еріп. Бұл шеманушкелер ертеңгі бүгінгі өзінің ұрпағы не болады, ол жағын ойламайды. Сондықтан ендігі қазіргі бүгінгі кездескенше эфирде тағы қазір Ақмарал шықса эфирге қайтадан шығамын. Қолдағандарыңызға рахмет, қазақ елі. Сіздерді қатты жақсы көрем баршаларыңызды. Сіздерге көп-көп рахмет. Алла шаңырағы осылай мені қолдап бөліскендеріңізге мен сіздерге бас иіп тағзым етемін, рахмет сіздерге. Деп. Ақмарал аман есен шықты. Алақай жеңдік, жеңіс біздікі. Алға қазақ елі. Ақмарал. Қазапас. Не, қалайсың?
Тра тр. Халқыңа Михай эфирге шығып кеттім. Айта ғой. Не? Не денсаулық қалай? Салпылама. Нормально. Қандай айыппұл салды ма? Жоқ, жоқ. Шеке саған жоқ. Просто предупреждение берді. Ескерту жасады ма? Ескерту келесі жылы, чтоб қайталанбасын деп. Тра тұрыңыз, сізді не себептен қазір сот, сізді не себептен соттап жатыр? Соны айтып жіберіңізші. Сізді, марқұмның басына құран оқытуға барған едім 24-ті күні. Соны жаңағы рұқсат сұрамай қаладан шығып, талапкерге барып, жаңағы митингке қатысты деп. Мен айттым, ол жерде митинг болған жоқ, үйден жаңағы шығып, мазарға дейін халық жүрді жаяу. Ол митинг емес, дедім. Тек қана жаңағы құран оқытуға шыққанбыз дедім. Мен жаяу жүрген жоқ едім, машинадан түсіп, бір 100 метр қалған кезде камераға түсіп қалдым, сол кезде бітті енді. Құдалайтын болды-ау деп ойлап едім. Өзі сондай болды, бірақ жоқ. Байдың алдында отчет бердім енді. Иә, барлығы жақсы. Рахмет халыққа. Не деймін? Барлығы жақсы ғой. Жақсы, мен аман есен. Айыппұл ештеңке жоқ, бәрі таза. Жақсы, Ақмарал. Мен киімімді алып дайындалып кетсің ғой. Дайындалып келген едім. Бүгін отыратын шыға, мен отырғызатын шығарды біздің жақтан. Мен болды отырғызат деп мамама айттым. Мама, сознание не теряй. Мен 48 күнге, 49 күнге кетіп бара тұрмын деп үйден қоштасып шығамын таңертең. Барлығы жақсы. А что они сказали? Рахмет. Не деді қазір. Предупреждение. Ескерту. Прокурор қабышып попался, то, что сказал, говорит. Тарайын, жарайды енді, осымен міне құрметті қазақ елі Ақмарал шықты, бізде үлкен қуаныш, аман есен, тек ескерту берген, сонымен құрметті қазақ елі, баршаңызға рахмет, сіздерге көп-көп рахмет, аман есен шықты, Ақмарал. Но біздің активистер. Давай. Алга, Казахстан. Алга. Все, давай, поехали. Здесь не будем глаза мозолить. Давай, подымай. Алга, казах или? Сергага? Ага, алга, ДВК. Міне, осымен құрметті қазақ елі, бүгінгі эфирімді аяқтаймын. Аман болыңыздар, сау болыңыздар. Сіздерді қатты халқым жақсы көремін. Подполковник, сау болыңыз. Міне, бұл подполковник жаңа бізге приказ берді. Жаңа мына неге офиске видеоға түсіруге. Оу. Міне, осымен эфирімді аяқтаймын. Аман болыңыздар. Ендігі эфирде кездескенше.